Бүгін Алматы жұрты әйгілі композитор, әнші Ескендір Хасанғалиевті ақтық сапарға шығарып салды. Өздеріңіз біліп отырсыздар, қазақ мәдениетінің бүтін бір дәуірі көшіп кеткендей болды. Енді қандай бір ғасырды әнімен тәрбиелесе, сол қандай тамаша әндер болса, өзі жаны да сондай, періштедей таза жан еді. Біздерді осы өнердегі жүрген өзінің бір жан баласынан кем көрмеуші еді, тең өз бәріміз бірге жүр, баласындай жақсы көріп, батасын беріп, қамқор ағамыз еді, аяулы ағамыз еді. Алдынан жарылғасын, бүкіл Қазақстанға, қазақ қалқына қайғырып көңіл айтам. Қазақ бар кезде бұқсының аты өлмейтіні қақ. Ескендір Хасанғалиевтің бүкіл дерлік әні жүректе қалады. Ал Атамекен, Атамекен арқа түсінді шымырлатып, сөзбен сипаттап бер алмайтын сезімге бөлейтін құдіретті ән. Ән айталмайтын адам шырқап кетеді. Құдіретті әнмен аяқтаймыз. Амандық болсын. Жасыл жайлау, тұпты көлем, көп күлем, көп күлемде, көп аунайман, көп күлем. Маңдайымнан сипап өткен самалдан, қазағымның алатаны деп білем.